Сәлеметсіздер ме, құрметті тыңдармандар. Бүгін бізде қонақта Әндірбаева Жайна. Қош келдіңіз. Бүгін біздің талқылағалы отырған тақырыбымыз достық және токсик қарым-қатынас туралы әңгімелесеміз. Жасөспірім кезеңде өте өзін, достықты, махаббат қарым-қатынасын іздейтін ерекше уақыттардың бірі. Осы кезеңде кімнің шынайы дос, ал кімнің зиян келтіретін қарым-қатынас екенін анықтау өте маңызды. Осы тұста анықтама беріп өтсем, достық дегеніміз өзара сенім, құрметке, шынайылыққа негізделген қарым-қатынас. Ал токсик қарым-қатынас дегеніміз ол бір адамның өзге адамға психологиялық, эмоциялық немесе манипуляциялық зиян келтіруі. Бұл қарым-қатынаста тәуелділік, бәсекелестік, қызғаныш сезімдері көптеп кездеседі. Бұл токсик деген сөздің өзі ағылшын тілінен аударғанда улы деген мағынаны береді. Бұл термин медицина мен химияда кеңінен таралған, ал 20 ғасырдың басынан бастап психология саласында енгізілді. Қазір осы психология саласына әкелген ғалымдардың бірі Сьюзан Форвард. Ол адамдар арасындағы қарым-қатынастың бір-біріне зиян келтіруі уже токсик қарым-қатынас екенін атап көрсеткен. Енді Жайна, сіз қазіргі таңда 9-шы сынып өте сезімтал ерекше кезеңдердің бірі. Сіз қыздар арасындағы достықты қаншалықты маңызды деп есептейсіз? Жалпы бұл өз ойым. Қыздар арасындағы достықты мен өте қатты бағалаймын. Себебі біз кей құрбыларымыздың пікірін отбасымыздағы адамдардың пікірінен қарағанда қатты маңызды деп санаймыз. Неліктен олай ойлайсыз? Біз, көп уақытымызды біз мектеп ауласында құрбыларымыздың жанында өткіземіз. Сол құрбымызға ішіміздегі сырымызды және сырласу, әңгімелесу арқылы қолдау таба аламыз. Және сол қарым-қатынас бізге жылулық сыйлағандықтан біз көптеген уақытымызды сол құрбымызбен өткізгенді жөн көреміз. Дұрыс айтасыз. Қазіргі кезде осы қыздар арасындағы достықта көбіне сырласу, жақындастық көп болады. Бірақ осы кейбір қарым-қатынаста бұндай достық тәуелділікке алып келуі мүмкін. Сіз сондай қарым-қатынас байқадыңыз ба? Жалпы қыздар арасындағы достықты барынша түсінемін, бірақ та кейбір қарым-қатынас, қыздар арасындағы қарым-қатынас өте шектен шығып кеткендей. Мысалға, кейбір қыздар құрбысына үстемділік жүргізіп, билік жүргізгісі келеді. Мысалға, саған менен басқа ешқандай адам қолдау білдірмейді, сен ешкіммен жүрме деген сияқты өзінің манипуляциялық сөздер арқылы өзіне тәуелді еткісі келеді. Бұл қарым-қатынас, бұл достық қызғаныш пен бәсекелестік, бақылау шектенсіз. Жаңағы айтып отқан сөздер толығымен токсик қарым-қатынастағы айтылатын сөздердің бірі болып табылады. Жалпы сізге бір сұрақ қойғым келіп отыр. Мысалға, құрбының бойындағы токсикалық қарым-қатынасты қалай байқасақ болады? Бұл қарым-қатынасты байқау үшін осындай белгілерге басты назар аударған жөн. Ол өзін жоғары санайды, және де сіздің әрбір іс-әрекетіңізді кемсітеді, артыңыздан сөз таратады. Сен мені таңдамасаң, мен сенімен дос болмаймын деген сияқты сөздерді жиі айтады. Және де ол сені бақылауға, өзіне тәуелді қылуға тырысады. Және де жалпы неліктен қыздар бұл қарым-қатынастың өзіне тиімсіз және де жағымсыз екенін түсінсе де, бұл достықты неліктен жалғастырады? Оның бірден бір себебі, мысалға, ол достық барысында өзін жалғыз қалып қоямын, болмаса өзінің бойындағы сенімсіздік, өзін төмен бағалауы, эмоционалдық тәуелділік бірден бір себебі болып табылады. Сол себептен ол сол достықты ары қарай жалғастыра беруі мүмкін.
Жалпы қыздар арасында реніштер болып тұрады, бірақ сол реніштер жиіленіп кетсе, оның алдын қалай алсақ болады? Дұрыс айтасың. Бұл тұста сезімін анықтай білу керек. Мысалға ренжіп тұрса, ренішін ішкі мысалға маған ұнамайды, мен ренжідім деген сияқты ашық сөйлесу керек құрбысымен. Және де арақашықтықты сақтау керек. Арақашықтық сақтау керек. Егер де жиі қайталана беретін болса, шекара қою керек. Көмек сұрау керек. Көмек сұраған әлсіздік емес. Психологтан, болмаса сынып жетекші, болмайды сенімді ересек адамдардан. Шекара қою бұл жанжал шығару емес, ол өзіңді қорғай білу, өзіңді қадірлей білу болып табылады. Кейбір қыздардың ойында, мен үндемей қалсам, бәрі уақытымен шешіледі, өзгереді дейді. Бұл ойды құптайсыз ба? Бұл ойды құптамаймын. Шынымен егер де сол қатынасты мойындап, қателігін шынымен өзгеруге ниеттенсе, онда мүмкін өзгеруі. Бірақ барлық адам бірдей емес, барлығы бірдей өзгере бермейді. Жалпы, яғни достар арасында әзіл қалжың болып отырады. Ол қалжыңның әзіл немесе токсикалық қарым-қатынас екенін біз қалай анықтаймыз? Әзіл дегеніміз бұл адамның көңіл күйін көтеру, я күлдіруге бағытталады. Ал егер де ол сіздің жаныңызға тиіп, ауыр тиіп, ол жиі қайталанатын болса, оны сіз көңіліңізге алып қалатын болсаңыз, бұл әзіл емес, ол шынымен де токсик қарым-қатынас болып табылады. Соның ара-жігін ажырата білген дұрыс. Жалпы сонда достықта ең басты нәрсе не ол? Ең басты нәрсе достықта сен өзің болып қала аласың ба, жоқ па? Егер досыңның жанында өзіңді кішкентай, әлсіз, жеткіліксіз сезінсең, ол достық емес. Қымбатты қыздар, кейде біз досымызды жоғалтқымыз келмейді деп өзімізді жоғалтып алып жатамыз. Біз біреу үшін кішіреймеуіміз керек. Біз біреу үшін өзгермеуіміз керек. Біз қалай бармыз, солай қалуымыз керек. Бізді досымыз да біздің бар болмысымызбен қабылдау керек. Егер де біреу қарым-қатынаста, мысалы, өзін шаршаған, кінәлі, жеткіліксіз сезінсе, бұл сіздің жүрегіңіздің дабылы. Нағыз құрбы сізді ешқашан қызғанбайды. Нағыз құрбы сізбен жарыспайды. Нағыз құрбы сіздің жарығыңызды өшірмейді. Нағыз құрбы сізбен бірге армандайтын, сіздің жетістігіңізге сізбен бірге қуанатын, сіздің сұлулығыңызбен бүкіл жақсы қасиеттеріңізді көбейтіп, айтып, насихаттайтын, ол нағыз құрбы болып саналады. Сіз өзіңізді құрметтейтін ортаға лайықсыздар. Құрметті тыңдармандар, және де біздің қонағымыз Жайна, сізге көптен көп рахмет. Бүгінгі әңгіменің ең бастысы, өз құндылығымызды ұмытпауымыз керек. Нағыз достық пен токсик қарым-қатынасты ажырата білуіміз керек. Өзімізді құрметтесеңіз, жеке шекараңызды сақтасаңыз, сізге жақсы әсер қалдыратын ортаны таңдағаныңыз дұрыс. Келесі кездескенше сау болыңыздар.